Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Дарын Сағитов, сурдаудармашы Жангүл Жүнісова. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталайық. Қаламызда мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шара барысында азаматтар үкімет порталын онлайн тәртіпте пайдаланумен танысты. Семейде аграрлық несие корпорациясының кеңсесі ашылды. Енді облыс орталығына бармай-ақ түрлі бағыт бойынша несие алуға болады. Шырша кесу қылмыстық жауапкершілік. Өңір орманшылары жаңа жыл қарсаңында осында ескерту жасауда. Алдымен ел жаңалығы. Сенат бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңға түзетулерді қабылдады. 6 кодекс пен 16 заңға жалпы 280-ден өзгеріс енгізіліп отыр. Құжаттың жағымды тұстары жетеді. Мәселен, енді мемлекеттік қызметкерлер сұхбат беріп, ақпарат таратуға өзі ынта білдіреді, өйткені жалақысы соған байланысты болмақ. Сондай қандай да бір тұлға мәдени көпшілік, спорттық және басқа да шараларға әрі жұрт алдында сөз сөйлеуге қатысса, журналистер оның суретін рұқсат сұрамай-ақ жариялай алады. Балаларды зиянды ақпараттан қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған нормаларда қарастырылып отыр. Бұған қоса күш көрсету, жәбірлеу салдарынан зардап шеккен бала туралы жеке мәліметтермен оның суретін баланың өзінің немесе оның заңды өкілдерінің келісімінсіз қолдануға рұқсат етілмейді. Заң жобасымен бұқаралық ақпарат құралдарының шығындарын қысқарту мақсатында уәкілетті органға жіберілетін мерзімді баспасөз басылымының міндетті данасын электрондық нысанда жіберуге болады. Ресми хабарларға жатпайтын ақпаратқа сұрау салған жағдайда жауапты 7 жұмыс күн ішінде беруге қажет. Қала жаңалықтары, үйден шықпай-ақ кез келген мемлекеттік органның анықтамасын алуға болады. Яғни әрбір азамат мемлекеттік қызметтің электронды нұсқасын пайдалануға құқылы. Алайда Семейде бұл тұрғыда тұрғындардың белсенділігі төмен. Осыған байланысты қаламызда түрлі мемлекеттік органдар мен басқарма өкілдерінің қатысуымен мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шара барысында электронды үкімет порталын қалай пайдалануға болатындығы туралы жан-жақты айтылды. Қазақстанның электронды үкімет порталы 11 жыл бұрын іске қосылған. Алайда елімізде мемлекеттік қызметтің электронды нұсқасын пайдаланушылар саны аз. Семейде де тұрғындардың белсенділігі төмен. Бүгінде кез келген мемлекеттік органның анықтамасын онлайн тәртіпте алуға болады. Бірақ адамдар әдеттегідей халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, кезекке тұруға әзір. Они могут получить любую услугу. Тұрғындардың кез келген мемлекеттік қызметпен анықтамаларды алуына болады. Онда белгілі бір аурухана, облыстық дәрігерлік амбулатория тізімі бар. Тіпті дәрігерге кезекке жазыла алады. Некені тіркеп, балабақша кезегіне тұруға болады. Қызмет түрлері көп, оларды үйден шықпай-ақ пайдалана аласыз. Бүгінде Семейде электронды қызмет түрлерін пайдаланатындар саны аз. Осыған байланысты қаламызда оқыту курстары ұйымдастырылған. Олар 2014 жылдан бері қаланың 9 кітапханасы мен Шүлбі кентіндегі кітапханада өтеді. Тыңдаушыларға 200-ден астам электронды мемлекеттік қызмет түрі бар екендігі және оны электронды үкімет порталын пайдалану арқылы алуға болатындығы түсіндіріледі. Ең бастысы жеке цифрлық қолтаңба болуы шарт. Болмаған жағдайда қаланың кез келген кітапханасында оны қалай алу керектігін түсіндіреді. Но приходят, например, люди, у которых вообще нет. Бізге электронды цифрлы қолтаңбасы жоқ жеке тұлғалар келеді. Оларға электронды өтініш беруге көмектесеміз. Одан кейін олар осы өтінішпен халыққа қызмет көрсету орталығына барады. Электронды қолтаңбаны көшіріп беру үшін өздерімен флешка болуы тиіс. Мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі аясында халыққа қызмет көрсету орталықтарының өкілдері электронды қызмет туралы айтып берді. Шара барысында қатысушылар білімдерін арнайы жабдықталған үстелде тәжірибе жүзінде бекітіп қана қоймай, қажетті мемлекеттік қызметті онлайн тәртіпте алу мүмкіндігіне ие болды. Рыскүл Мадвасова, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде аграрлық несие корпорациясының кеңсесі ашылды. Енді қала мен жақын маңдағы аудандардағы ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілер облыс орталығына бармай-ақ түрлі бағыт бойынша несие алып шаруаларын дөңгелете алады. Бұл туралы корпорация өкілдері ауыл шаруашылық бөлімінің жетекшісі мен ауылдық округтердегі әкімшілік мамандары және болашақ несие алушылармен болған жиында айтып берді.
Семей ауыл шаруашылығын дамытуға қолайлы өңірлердің бірі. Сондықтан корпорацияның түрлі агро жобаларды жүзеге асыруға қатысуы ауыл шаруашылық бизнесін дамытуға оң ықпал етуі тиіс. Бүгінде құрамында 17 несие серіктестігі жұмыс істейтін қаржы институты өңірдің шаруа қожалықтарына тиімді шарттар негізінде несиелендіру бойынша барлық ұсыныстарды қарауға әзір. Бекітілген бірқатар жобаларды қаржыландыру алдағы жылы басталмақ. На 2018 год планируется профинансировать... Аграрлық несие корпорациясының Семей қаласындағы филиалы арқылы 2018 жылы бірқатар жобаларды қаржыландыру жоспарлануда. Мысалы, Алмақос жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне комбайндар мен тұқым сепкіш сатып алуға 80 миллион теңге. Лазарев және К жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне ауыл шаруашылық техникаларын сатып алу үшін 55 миллион теңге. Бақаш шаруа қожалығына бордақылау үшін ірі қара мал сатып алуға. Әділет шаруа қожалығына жылқы сатып алусында барынша ірі жобалар бар. Жиын барысында ауылдық округ әкімшіліктерінің мамандары кепілге мүлік қою мәселесін көтерді. Себебі барлық шаруа қожалықтарының ондай мүмкіндіктері жоқ. Корпорация өкілдері болашақ несие алушының көрсеткен мүлкін кепілге алатындықтарын жеткізді. Біз ауыл шаруашылық жерлерін, оның ішінде ұзақ мерзімге жалға берілгендерін, ауыл шаруашылық техникасын, малды кепілге аламыз. Яғни жылқы, әрі қара мал, ұсақ мал жатады. Ауылдық жердегі тұрғын үй қорындағы жылжымайтын мүлік, тұрғын үй қорына жатпайтын жылжымайтын мүлікті барлығын аламыз. Бүгінде өңірімізде 600-ден астам шаруа қожалығы ауыл шаруашылығымен айналысады. Қазіргі кезде құрылған 26 кооперативтің 18-і тұрақты жұмыс істейді. Басқосу барысында ауыл шаруашылық бөлімінің жетекшісі болашақта кооперацияны дамыту үшін қаржылай қолдау қажеттігін, ал оны еш кедергісіз аграрлық несие корпорациясынан алуға болатындығын жеткізді. Теперь у нас будет аграрная кредитная корпорация. Енді бізде аграрлық несие корпорациясы жұмыс істейді, яғни адамдардың техникасы сатып алып, аяғынан тұруына мүмкіндіктер молайып отыр. Қаржы ұйымының өкілдері өңірдің ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің агротехника, агробизнес, іскер, агроэкспорт және кең дала сынды несие бағдарламаларына қатысуға болатындығын жеткізді. Барлық қажетті ақпаратты Шәкәрім даңғылы 40А мекенжайында орналасқан кеңседен алуға болады. Арсгүл Мадвасова, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Шырша кесу қылмыстық жауапкершілік. Өңір орманшылары жаңа жыл қарсаңында осында ескерту жасауда. Заңсыз әрекеттер болмасы үшін Семей орманы мемлекеттік резерваты орман шаруашылығын бақылауды күшейтті. Жасыл желекті қалыпқа келтіру ұзақ уақыт пен қажырлы еңбекті қажет етеді дейді қызметкерлер. Резерваттың Семей филиалына 6 орман шаруашылығы қарайды. Олардың жалпы ауданы 105 мың шаршы метрден асады. Оның 14,5 мың шаршы метрі кезінде өртенген алқаптар. Биыл орманшылар 500 гектарға қарағай көшеттерін отырғызған. Айта кетерлігі 1,5 метрлік қарағайды өсіру үшін кем дегенде 10 жыл уақыт керек. Сондықтан еліміздің жасыл белбеуіне айналған орманды алқапты аялау аса маңызды дейді резерват қызметкерлері. Қылқан жапырақты ағаштарды кескендер заңмен қудаланады. Қылмыстық кодекске сәйкес мұндай заң бұзушылыққа барғандарға 300 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл немесе 75 тәулікке қамауға алу жауапкершілігі қарастырылған. Тәулік бойына осы қарағайды күзетіп, мына жаңа жыл қарсаңында мына жасыл желекті қорғау мақсатында осындай іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Бұндай фактылар әлі тіркелген жоқ. Өзімде 15 мемлекеттік инспектор бар, 3 орман шебері бар, бірге жұмыс істейтін. Осы 19669 гектар орман алқабын күзетіп, осындай жұмыстар істеп жатырмыз. Өзгеде жаңалықтар. Қалалық достық үйінде жан жылуы қайырымдылық акциясы өтті. Оған облыстық мәслихаттың депутаты Марат Құрманбай және ауылдық округтерден сайланған қалалық мәслихаттың депутаттары. Жергілікті кәсіпкерлер демеуші болды. Шара аясында ауыл балалары үшін жаңа жылдық шырша ұйымдастырылды. Мерекеге қала әкімі Ермак Сәрімов қатысты. Толығырақ тілші бейне материалында. Жан жылуы қайырымдылығы акциясы ауылдардағы көп балалы және аз қамтылған отбасыларын қолдауға бағытталған. Жаңа жылдық шараға қалаға қарасты мектептерден 150 оқушы шақырылған. Ассамблеяны құруда президенттің саясаты, біз көп ұлтты, көп дінді мемлекетпіз. Соның халықтың достығын, бірлігін, ұлттардың татулығын
ставшын құрған болатын, сондықтан да біз сол балларға, сол баллардың жетекшілеріне, атамларына, достығына, қош келдіңіздер дейміз, соны осын жеткілік деп атырмыз. Қайырымдылық акциясын өткізуге облыстық мәслихаттың депутаты Марат Құрманбай және ауылдық округтерден сайланға қалалық мәслихаттың депутаттары қолдау көрсеткен. Шара барысында ұйымдастырушылар тарапынан демеушілерге алғыс хаттар табыс етілді. Жаңа жылдық шараның көркін аяз ата мен ақшақар келтіріп, шырша шамдары жағылды. Жеткіншектерге сыйлықтар табыс етілді. Шара тұңғыш рет ұйымдастырылды. Қалалық достық үйі қолға алған акцияға депутаттар қолдау көрсетіп отырмыз. Бұл қажетті шара деп ойлаймын. Себебі балалар біздің болашағымыз, мемлекетіміздің байлығы. Бұдан кейін балалар арнайы әзірленген мерекелік дастарханнан дәм татып, жаңа жылдық ертегіні тамашалады. Сондай-ақ мәдени бағдарлама аясында қаланың көрікті жерлерін аралады. Ұйымдастырушылар қайырымдылық шарасы алдағы жылдарда жалғасын табатындығын айтуда. Арсен Адвасов, Евгений Проскурин, Елжан Махзумов, Семей телеарнасы. Тәуелсіздік күніне орай Семейдің белсенді жастары автоклубтар мүшелерімен бірлесіп дәстүрлі 5-ші автожарыс ұйымдастырды. Олар салтанатты түрде қаланың орталық көшелерімен жүріп өтті. Мереке қарсаңында жастар ресурстық орталығы әлеуметтік желі арқылы шараның өтетіні туралы хабарландыру берген. Көптеген әуесқой автожүргізушілер дәстүрлі шараға қатысуға ниет білдіріп қолдау көрсеткен. Мемлекеттік рәміздердің бейнелемесі мен мерекелік жапсырмалармен безендірілген 20-дан астам көлік Тарлан кешенінен бастау алып, Әуезов даңғылымен жүріп, аспалы көпір арқылы Абай көшесімен өтіп, тұрғындарды жалпы ұлттық мерекесімен құттықтады. Қатысушылар шараны орталық алаңда қорытындылады. Ұйымдастырушылардың айтуынша басты мақсат еліміздің тәуелсіздік жылдары жеткен жетістіктерін насихаттау арқылы жастардың бойында патриоттық сезімді қалыптастыру. Интернет желісінде алдын ала аталмыш шара бойынша хабарлама жіберілген болатын, қатысу еркін түрде және қаламыздың жастары, тұрғындары өте белсенді түрде бұған қарап, өздері хабарласып, осы автошеруге қатысуға өздері келіп отыр. Және соңғы ақпарат. Қалалық мәслихаттың кезекті сессиясы 22 желтоқсан күні сағат 10-да мәслихаттың мәжіліс залында өтеді. Күн тәртібінде мәслихаттың 2018 жылға арналған жұмыс жоспары мен шаһардың 2018-2020 жылдарға арналған бюджеті және мәслихаттың өндірістік әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері жөніндегі тұрақты комиссияның есебі тыңдалады. Бүгінге осы жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман болыңыздар.